Көрсетіліс па не зату қаз? Так, лагерлер бері жасындыңыздыр. Ағымдағы жылдың 3-ші сәуірі күні Ішкі істер департаментінің есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен жүргізілген жедел шара барысында Темірлан тасжолының бойында Nexia автокөлігі тоқтатылды. Тергеу амалдары жалғасуда және полиция қызметкерлерінің бүгінгі таңда анықтағаны осы есірткі затын ол саудаға салмақшы болған. Тәркіленген зат сараптамаға жолданған. Мамандардың қорытындысы бойынша екі келі есірткі заты екен анықталады. 43 жастағы күдікті есірткі затты өзіне тиесілі екен мойындап тұр. Өзіңіз затыңыз ғой? Иә, көрдім. Қай жерден алдыңыз? Қайталап кетіңіз. Аэропорт. Қай жерден? Стоянка тұрған жер. Не зат бұл? Автотексі. Қандай мақсатта алып жүрсіз? Орын алған оқиға бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабы 3-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жалғасуда. Ақын Бабаев көшесінің бойында жүк көлігімен Mitsubishi Lancer автокөлігі соқтығысады. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Жүк көлікті басқарған жігіт техникалық ақаудың салдарынан көлікті игере алмай соқтығысып қалдым дейді. Жүргізуші де одан қоса құжаттары түгел емес болып шықты. Моделі Қожа көшесінің бойында BMW автокөлігі бағанаға соқтығысқан. Салдарынан осы көшенің тұрғындары жөндеу жұмыстары аяқталғанша жарықсыз отырған. BMW-ның жүргізушісін дәрігерлер ауруханаға әкетіпті. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы тексерілуде. Моделі Қожа көшесінің бойында тағы да жол көлік оқиғасы тіркеледі. Мұнда 3 автокөлік соқтығысқан. Жүргізушілер мәселені өзара шеше алмай, жол көлік оқиғасына шығу тобының көмегіне жүгінген. Оқиға орнына келген инспектор сызбаны қағаз бетіне түсіріп алды. Енді апаттың ақ-қарасы анықталу үстінде. Қойылсын.